Армысыздар, құрметті телеарна көрермендері. Эфирде Қозыбаев университеті және оның парасат бағдарламасы. Эфир тізгінде мен, Әмре Ақбатай, алдағы 20 минуттар бойы университетіміздің қызықты да маңызды оқиғалармен бөлісетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстанда алғаш рет университет базасында француз серіктестермен АВА Қазақстан компаниясымен бірлескен отырыс өтті. Осы мақсатта ауыл шаруашылығы жануарларын вакциналауды үйрететін алғашқы орталық ашылмақ. Толығырақ келесі бейнематериалда. АВА Қазақстан компаниясы Қазақстан республикасына ауыл шаруашылығындағы жануарлар мен құстарға вакцина жеткізумен айналысады. Аталмыш фирма біздің елдегі Франция компаниясының ресми дистрибьюторы болып табылады. Бұл француздық ветеринарлық фармацевтикалық компания мал мен құсқа арналған дәрі-дәрмектер мен вакциналарды зерттеуге, әзірлеуге, өндіруге және сатуға мамандырылған. Агротехнология факультетінің 750 студенттерінің 90%-дан астамы грантта оқиды. Бұл студенттердің жоғары білімдері мен ынталары. Мы с ними начали сотрудничество. АВА Қазақстан компаниясымен біз наурыз айынан бастап серіктестік орнаттық. Мамандастырылған аудитория айна кеңсесі қағидаты бойынша жобаланады және барлық қажетті құрал жабдықтармен жабдықталады. Біздің студенттер мен оқытушылар үшін сертификаттар тегін берілетін болады. Оқу орталығын ашу үшін әріптесіміздің біздің университетті таңдауы кездейсоқ болған жоқ. Агротехнологиялық факультеттің білім беру бағдарламалары дәстүрлі түрде республикадағы 10 үздіктің қатарына кіреді. Дипломнан басқа олар жұмыс берушілер ұсынған халықаралық танылған компаниядан арнайы сертификат алады. Жергілікті студенттер жануарларды вакциналаудың француз технологияларын меңгере алады. Демек, солтүстік Қазақстан облысына осы сала жаңа серпіліс береді. Алдымен олар агротехнологиялық факультеттің оқытушыларын жаттықтырушы ретінде дайындауды жоспарлап отыр. Олар аймақтағы студенттер мен фермерлерге білім беру қызметін көрсете алады. Осы мақсатта университетте ауыл шаруашылығы жануарларын вакцинациялауды үйрету үшін сертификаттау орталығы ашылатын болады. Университет түлектерінің еңбек нарығында сұранысқа ие маман болуы үшін қажетті қаражат бөлінген. Біз Қазақстанда кәсіпкерлікті дамытуға ниеттіміз, ал Қозыбаев университетімен жобамыз дәл біздің технологияларды енгізумен байланысты. Ақш, Ресей, Түркия, Еуропада сынды әлемнің түкпір-түкпірінде біздің өкілдеріміз бар. Компоненттердің әр қайсысы үшін біз халықаралық мамандарды тренингке тартатын боламыз. Бізге бұл университетте халықаралық жобалар жүзеге асып жатқанын хабарлады. Сондықтан бұл аймақ пен осы университетті таңдауды жөн көрдік. Прогрессивті ғылыми зерттеулер оның ішінде Қазақстан Республикасы және басқа елдердің шетелдік серіктестіктерімен бірге жүргізілуде. Іс-шараға облыстағы ірі шаруа қожалықтарының белсенді ветеринарлары, технологтар мен мамандары қатысты. Сонымен қатар шара барысында халықаралық компаниялардың өкілдері мен жергілікті ғалымдармен тәжірибе алмасу үшін университетте ұйымдастырылған диалог алаңында ауыл шаруашылығы жануарларының жағдайын жақсарту тақырыбы да көтерілді. Қозыбаев университетіне алғашқы бірес кәсіпқой сертификаты табысталды. Бүгінгі таңда арнайы бағдарламалық жасақтама сатып алынды. Оқу ордамыздың оқытушылары жаттықтырушы санаттары бойынша дайындықтан өтті. Оқу әдістемелік орындағы сабақтарды енді арнайы сертификатталған оқытушылар жүргізеді. Келесі сюжетте толығырақ. Қозыбаев университеті заманауи бағдарламалық өнімдер негізінде бірце сертификаттық оқыту орталығы ашылған Қазақстан Республикасының жоғары оқу орындарының арасындағы жалғыз университет. Біздің 4 педагог жаттықтырушы санаттары бойынша даярлаудан өтіп, басқаларды оқытуға мүмкіндік алып отыр. Петропавлда осында 2 ресми білім беру провайдері бар, Қазақстан бойынша жалпы 13. Қазіргі таңда бірце заманауи бағдарламалық өнімдер негізінде оқыту сапасын жақсарту үшін сертификатты оқыту орталығы ашылды. Жалпы емтиханды оқытушылар тарапы қабылдайды. Бұл бағдарламаны біз оқу курсының аясында өткіземіз. Сондай-ақ біздің студенттер басқа курстарға қатысу үшін олар басқа курстардан өтіп, жаттықтырушы болуды жоспарлап отыр. Біздің орталыққа тек студенттер ғана емес, сонымен қатар мұғалімдер немесе қаламыздың кез келген азаматы оқу курсын мен Гере алады. Сертификатталған оқу орталығында курстан өткен барлық тыңдаушылар бірце фирмасының куәлігіне ие болады.
Айтып өткен жөн, 1-30 шілде аралығында алғашқылардың бірі болып, толық курстан өткен университетіміздің студенті болды. Ол бірце бухгалтерия бойынша біліктілік емтиханын сәтті тапсырып, оған салтанатты түрде Қазақстан Республикасының бухгалтерлер қоғамдастығының расталған сертификаты табысталды. Екінші курс студенті осындай мүмкіндігі үшін жоғары оқу орнына алғысын білдірді. Мне было очень интересно. Бұл бағдарлама менің білікті маман иесі атануға қызығушылығымды арттырды. Менің ойымша бұл университетіміздің студенттері үшін де ыңғайлы. Сонымен қатар өзімде әрі қарай осы бағдарлама бойынша одан да жоғары білім алуды жоспарлап отырмын. Менің практикалық курсым шамамен 4-5 аптаға созылды. Иә, әрине орталықта біздің студенттер өздерінің білім беру бағдарламасы бойынша оқу пәндерін меңгеру кезінде сертификат ала алады. Университет студенттері үшін курс тегін жүргізіледі. Алған құзыреттілік пен білімнің арқасында студенттеріміз тез арада өздеріне тиесілі жұмыс орнына орналаса алатындықтарын басқарма төрағасы ректор Ерлан Шуланов та атап өтті. Бүгінгі таңда қызметкерлер тек жоғары теориялық және практикалық білімі ғана емес, сонымен қатар қолданбалы кәсіби дағдылары бар мамандарға қызығушылық танытуда. Жоғары оқу орнында да дәл осындай түлектер дайындалып шығарылады. Өйткені бір ЦЭТ сертификаты жас адамның заманауи еңбек нарығына дайын екендігін растайтын құжат. Студенттеріміз бірце кәсіпқой сертификаты биік белестерді бағындыруға мүмкіндік беретініне сенімді. Болашақта университеттің барлық факультеттерінде сертификаттау орталықтарын ашу жоспарда бар. Оқу ордамыз университеті экожүйені құру идеясын қолдайды. Осы шара аясында біздің университет Назарбаев университетінің тұрақты даму офисімен және Шеврон Мұнайгаз арасында инновациялық жобалар байқауын жариялады. Бұл оқу кампустарында жайлы әрі жасыл орта құру үшін еліміздің 3 университетінде іске қосылды. Қозыбаев университеті білім беру кеңістігінің ажырамас бөлігі бола отырып, университеттің инновациялық экожүйесін құру мақсатын ұсынады. Студенттер, оқушылар мен қызметкерлер арнайы комиссияға жоғары оқу орындарының экологиялық проблемаларын шешуге мүмкіндік беретін өз жұмыстарын ұсынды. Біздің университетіміздің 4 ғылыми жобасын қазылар алқасы жоғары бағалап, 2 100 000 теңге көлемінде грант жеңіп алды. Оған қоса 200 000 теңгені біздің жоғары оқу орнын бірлесіп қаржыландырды. Назарбаев университетінің әріптестері қызығушылық танытты. Олар біздің әзірлемелерді қолдана алатындықтарын айтты және біздің ғалымдарды Назарбаев университетінің кампусын зерттеуге шақырады. Солардың бірі Гүлнұр Мажитова бастаған жас ғалымдар тобы Қозыбаев университетінің кампус аумағын көгалдандыру үшін жасаған жобасы. Оны жүзеге асыру барысында университеттің геоақпараттық жүйесі әзірленді. Ол студенттік қалашықтың электрондық картасы және геоақпараттар базасы болып табылады. Жүйе арқылы өсімдіктердің түсі мен гүлдену уақытын ескере отырып, гүлзарларға орналастыруын жобалауға мүмкіндік береді. Біздің жоба Қозыбаев университетінің кампус аумағын көгалдандыру үшін геоақпараттық жүйе технологияларын пайдалану деп аталады. Біз ғылыми жобамызды байқауға ұсынып жүлдегер атандық. Жоба бірнеше модульден тұрады және әр оқу корпусы, инфрақұрылым нысандары, жол желілері, тұрақ орындары туралы ақпаратты қамтиды. Сондай-ақ жобада кампус аумағындағы жасыл желектер, гүлзарлар, көгалдар туралы мәліметтер ұсынылған. Мұның бәрі университеттің кеңістік құрылымын талдауға, болжауға және оңтайландыруға, оны көгалдандыру мен абаттандыруға шексіз мүмкіндіктер ашады. Шынымен де бұл жоба университет үшін жаңа бастама болмақ. Назарбаев университетінің әріптестері оған белсенді қызығушылық танытып, жоғары оқу орнының ғалымдарын өздерінің кампусын зерттеу үшін шақырды. ГИС бағдарламасы көптеген мүмкіндіктерді қайта реттейді. Университет ғимараттарының 3D моделін құру үшін біз осы бағдарламаны қолданамыз. Бұл кампустың өлшемін, биіктігін, енін, сондай-ақ олардың геосілтемесін жасауға мүмкіндік береді. Сондай-ақ жоба барысында 3D панорама университет бойынша виртуалды экскурсия жасалды. Бұл студенттерге кампуста жақсы бейімделуге мүмкіндік береді. Шетелдік студенттер үшін пайдалы болмақ. Также была создана 3D панорама. Сонымен қатар 3D панорама жасалды. Ол қазірдің өзінде көптеген университетте енгізілуде. Ал біздің университетте бұл жоба алғаш рет жүзеге аспақ. Панорама бірнеше кезеңнен жасалады. Бірінші қадам фотосуретті жасау, екінші кезеңде фотосуреттерді өңдеу және желімдеу, ал үшінші кезеңде 3 айналымды өткізу және қамтамасыз ету болмақ. Яғни адам сол сәтте өзі қатысып, барлық мәліметтерді көре алады.
Сондай-ақ Геоскан Қазақстан компаниясы пилотсыз ұшу аппараттары мен пилотты жүйелер саласында жұмыс істейді. Олар қазіргі кезде тау-кен өнеркәсібінде жерге орналастыру үшін ауыл шаруашылығында кеңінен қолданылады. Геоскан Қазақстан бірлесіп аэрофото түсірілім материалдары негізінде университет кампусының 3D моделі жасалады. Біз сондай-ақ цифрлық Қазақстан бағдарламасында жасалған бірқатар міндеттерді шешеміз. Бұл геодезиялық дәл өлшенетін 3D моделі. Оны дизайнерлер ғимараттың шатырынан жөндеу немесе саябақ аймағын құру кезінде қолдана алады. Содан кейін дизайнерлер оның саябақ аймағының сәулеттік көрінісіне сәйкес келетіндігін анықтауға мүмкіндік береді. Бүгінгі таңда студент осы модельге қол жеткізіп, әркім жобаға өз үлесін қосып, өз көзқарасын білдіре алады. Енді Қозыбаев университетінің аумағы жасыл, әдемі және ең басты экологиялық таза ортаға айналады. Сондай-ақ университеттің веб-сайтын ақпараттық мазмұнмен толтыратын болады. Отсыншы тамыз Қазақстан Республикасының Конституция күні. Қолданыстағы қазіргі Конституция 9 тарау 98 баптан тұрады. Ол 1995 жылғы 30 тамыздағы жалпы халықтық референдум негізінде қабылданды. Онда еліміздің әлеуметтік, зайырлы, құқықтық мемлекет екендігі нақтыланған. Толығырақ келесі бейне материалдан біле аласыздар. Қазақстан Республикасының Конституциясы Қазақстан Республикасының ата заңы. Ағымдағы Конституция 1995 жылы 30 тамыз күні жалпы халықтық референдум негізінде қабылданды және 5-42 күні өз күшіне енді. Конституция мемлекеттік құрылыстың құқықтық негізін қалыптастырушы құжат болып табылады. Ол мемлекеттік тектік, қоғамдық, саяси институттар ретінде қызметтің негізі боларлық принциптерін орнықтырады. Адам мен азаматтың конституциялық мәртебесін белгіледі. Экономикалық құрылыстың негіздерін айқындады. Өзінің саяси мәртебесін анықтау тұрғысынан нағыз тәуелсіздік 1991 жылы басталды. Мемлекеттік тәуелсіздік туралы заң қабылданып, біздің мемлекетіміз әлемдік қоғамдастыққа тәуелсіз мемлекет ретінде танылған кезеді. Ал Қазақстан толыққанды сыртқы және ішкі тәуелсіз саясатты бастады. Ол қазірдің өзінде өзін жаңа тәуелсіз мемлекет ретінде көрсетіп отыр. Конституция халықтың әлеуметтік заңды қорғалуын кепілдендіретін механизм. Егер бұрын азамат адам концептісінен басым түсетін болса, ал қазір адам белгілі құқықтар мен міндеттерге ие. Ал патриотизм мен өзін елдің азаматы ретінде сезінуге тәрбиелеу ең гуманисті тәсілдермен жүргізіледі. Барлық Қазақстан халқы үшін өте маңызды мереке болып табылады. Халқымызға, Қазақстан халқына айтатыным зор денсаулық, шығармашылық табыс, әсіресе жастарға оқуларын жақсы аяқтап, өзіміздің халқымыздың Қазақстан Республикасының дамуына өз үлестерін қосса екен дейміз. Ата-бабаларымыз бұл күнге жету үшін оңай тер төккен жоқ. Біз болашақта оның барлығын алға қарай дамытып, республикамызды дамыту үшін барлығын саламыз. Халықтың жүрегінен шыққан заман сынына қапысыз төтеп берген мемлекетіміздің темір қазығы. Ата заңымыз Қазақ мемлекетінің дамылсыз дамуына, үздіксіз өсуіне кепіл болған барша заңдарымыздың қайнар көзі бастау болағы. Біз елдігіміздің тұғыры ата заңымызды құрмет тұтып, оның әрбір әріпі өмірлік заңымызға айналуын қадағалап келеміз. Соның нәтижесінде асқар асулар мен биік белестерді бағындырдық. Еңселі елге айналдық. Біздің Қазақстанның тарихында 5 конституция болды. 3 конституция Кеңес одағының тұсында болса керек, 1993 жыл мен 1995 жылды атап өткен жөн. Содан кейін 2 конституция болды. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін барлық одақтас республикалардың өз конституцияларын қабылдады. Алайда басқа республикаларда біраз күш жұмылдырылса, кейін біздің Қазақстанда бұл бейбіт түрде жасалды. Баршаңызды Қазақстанның мерейлі мерекесі Конституция күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Қозыбаев университеті бұл әлемнің түрлі елдерінен келген 7500-ден астам студент. Педагогикалық жаратылыстану және нақты ғылымдар бойынша заманауи жоғары білім. Экономика, медицина, агрономия, бизнес және құқық, IT, инженерия, әлеуметтік-гуманитарлық және басқа да бағыттар бойынша. Жаңа білім беру технологиялары заманауи зертханалар және ғылыми жобаларды дамыту саласы. Көптілді оқыту мен академиялық ұтқырлық. Европа және ТМД елдерінің жоғары оқу орындарымен қос дипломды білім беру бағдарламасы. Белсенді студенттік өмірі, спорт және шығармашылық,
білім беру бағдарламаларының сапасын бағалау бойынша Атамекен республикалық рейтингінде жүлделі орындар. Түлектеріміздің жұмысқа орналасуы жоғары пайызды құрайды. Қозыбаев университеті табысты мансап осы жерден басталады. Қозыбаев университетінің педагогика факультеті 1978 жылдан басталатын үлкен тарихқа ие. Бүгінгі таңда педагогикалық факультет келесі білім беру бағдарламалары бойынша оқыту жүргізеді. Бастауыш оқытудың педагогикасы мен әдістемесі, мектепке дейінгі оқыту және тәрбиелеу, әлеуметтік педагогика және өзін-өзі тану, дефектология, педагогика және психология, музыкалық білім, мәдени тынығу жұмысы, дене мәдениеті және бастапқы әскери дайындық, дене мәдениеті және спорт. Жыл сайын барлық білім беру бағдарламаларына көптеген гранттар бөлінеді. Ең жоғарғы шәкіртақы педагогикалық мамандықтың студенттеріне арналған және 42,000 теңгені құрайды. Ақылы бөлім студенттеріне үздік оқығаны және ғылымдағы жетістіктері үшін ректордың, академик Манаш Қозыбаевтың гранттары, сондай-ақ оқу ақысынан бөлек жеңілдіктер берілуі мүмкін. Басқа қалалардан келген студенттер үшін жатақханалар қарастырылған. Педагогика факультетінің студенттері мектептерде, балабақшаларда және арнайы оқу орындарында үлкен тәжірибе жинақтайды. Педагогикалық факультет сапалы білім алумен қатар қызықты студенттік өмірді қамтамасыз етеді. ОБТ-дағы негізгі пәндер, география және биология келесі мамандықтарға қабылдау кезінде тапсырылады. Бастауыш оқыту педагогикасы мен әдістемесі, мектепке дейінгі оқыту және тәрбиелеу, әлеуметтік педагогика және өзін-өзі тану, дефектология, педагогика және психология, өту ұпайы 70 балды құрайды. Музыкалық білім, мәдени тынығу жұмысы мамандықтарына түсу үшін ОБТ-ның балдары ескеріледі. Қазақстан тарихы, оқу сауаттылығы бойынша балдар есепке алынып, талапкерлер шығармашылық емтиханда өздерінің жалпы музыкалық қабілеттерін көрсетеді. Дене мәдениеті және бастапқы әскери дайындық, дене мәдениеті және спорт мамандықтарына қабылдау кезінде Қазақстан тарихы және оқу сауаттылығының балдары ескеріледі. Сонымен бірге жалпы дене дайындығы және мамандырылған спорт түрлері бойынша шығармашылық емтихандар тапсырылады. Қызықты студенттік өмір мен сапалы білім алу үшін Қозыбаев университетінің педагогика факультетін таңдаңыз. Мен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Бағдарламаның толық нұсқасын www.nqu.edu.kz сайтынан немесе төменде көрсетілген әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Келесі кездескенше, күн жақсы.